Енді шетел ақпараты. Ақ үй мен оның одақтастары Сирия президенті Башар Асадты биліктен тайдырып, Дамаскідегі режимді құлату үшін бар күштерін салып жатыр. ақш-тың қорғаныс министрі Каирде өткен баспасөз мәслихатында осындай мәлімдеме жасады. Оның айтуынша, Вашингтон Сирия халқының жарқын болашағын қамтамасыз ететін демократиялық өзгерістерді енгізу үшін күресіп жатыр. Пентагон басшысы бейсенбі күні Мысырға қысқа мерзімді сапармен барған болатын. Мұнда ол ел президенті Мұхаммед Мүрси, қарулы күштердің жоғарғы кеңес басшысы және қорғаныс министрі Хусейн Тантавимен кездесті.